Сайрамдағы нөмір 4-ші балалар үйінде 86 тәрбиеленуші бар. Бүгін солардың оны үлкен өмірге қадам басып, өз үйінде болған мекемемен қоштасқалы тұр. Ирина Хударенко сол түлектің бірі. Балалар үйіне 9 жасында келген ол бүгін өз үйімен қоштасқалы тұр. Шымкентке түстім Мұхтар Әуезовке. ОБТ-дан мен шығармашылықтан мен 31 балл жинадым. Екі пән болғанымен 40 сұрақтан 31 жинан. Сол қазір мен мамандығым КДР мәдени тынығы жұмысы. Сол неге мен түстім? Мәдени тынығы оқуға түстім. Сол грант иесі болдым мен. Сол қобалжып тұрмын бүгін кететініме. Тәрбиешілерімді қимай тұрмын. Ал мұндағы әр баланы өз перзентінде көрген тәрбиешілер түлектерді қимастықпен шығарып салғалы отыр. Туған перзенті болмаса да жанына жақын тұтып, тәрбиесімен ақыл парасатын аямаған мекеме тәрбиешілері өз түлектерін мақтан тұтады. Әрі олар үшін алаңдайтын жасырмайды. Барлық балалар мемлекеттік мекеме жоғары оқу орнына грантпен түсу ол әрине біз үшін үлкен нәтиже, біз қуаныштымыз өте. Жасөспірімдер үйінде жатады, сол жерде барлық жағдай жасалынған. Одан кейін бұлардың барлығы жаңағы стипендиямен қамтамасыз етілген, одан кейін жаңағы киім кешегі барлығы тегін. Балалардың қуанышымен бөлісуге Әл-Фараби аудандық сотының қызметкерлері мен жаны жомарт жандар да жиналды. Бірі бірінші сыныпқа баратын балаларға мектепке қажетін сыйласа, екіншілері оқуға түскен түлектерге қаржылай көмегін ала келіпті. Айта кетейік, бүгін балалар үйінен түлеп ұшқалы отырған 10 тәрбиеленушінің 8-і жоғарғы оқу орнына, қалған екеуі колледжге оқуға түскен. Енді олар 23 жасқа дейін облыстық жасөспірімдер үйінде тұрады. Одан соң баспанамен қамтылып, нағыз ересек өмірге аттанады. Айжан Ермекқызы, Бауыржан Жүсіпов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.